Саламатсыз ба, студенттер? Дәріс номер 3. Бүгінгі тақырып – білім беру сайттарына шолу және физикадағы EOR. Жоспар. 1. Интернет желісіндегі ақпараттық ресурстар. 2. Веб-сайт. 3. Universal Resource Locator – файлдың адресі. 4. Порталдар жүйесі. Горизонталь мен вертикаль порталдар. 5. Білім беру технологиясы. Интернет желісіндегі көптеген ақпараттық ресурстар гипермедиа принципі бойынша ұйымдастырылып, веб-беттер ретінде көрсетілген. Веб-бет бұл мазмұнына келесілер енетін құжат. Форматталған мәдін, мультимедиалық нысандар, оның ішінде графика, дыбыс, бейнеклиптер. Басқа веб-беттерге сілтемелер немесе басқа ақпараттық ресурстарға, компьютерге енгізілген программа бойынша жұмыс жасауға қабілетті белсенді компоненттер. Веб-бет – бұл бүтіндей файлдар тобынан тұратын жеткілікті түрде күрделі құжат. Әрбір веб-сайттың бастапқы немесе үйге арналған деп аталатын старттық беті бар. Қарапайым веб-түйін сұратылған құжатты клиенттің сұранысымен ғана жібереді. Өңделген ақпаратты клиенттің тіркелуі мен жазылуы жағдайында өздігінен беруге мүмкіндік беретін веб-түйіндер бар. Көптеген веб-сайттар және веб-беттер 3W серверлер жиынтығында сондай-ақ арнайы программалық қамтамасыз ету орнатылған компьютерлерді сақталады. Желіге қосылған қолданушылар веб-беттерден веб-браузерлер деп аталатын бүкіл әлемдік Tor программа клиент көмегімен ақпаратты алады және қарай алады. Интернет желісіндегі әрбір файлдың ыңғайлы адресі бар. Ол URL. URL – Universal Resource Locator. Ресурстардың әмбебап көрсеткіші. Желідегі кез келген файлдың адресі. URL – де файлды іздеуге көмектесетін протоколдың аты, онда қандай программа, сервер қойылатын және файлға жолды көрсететін компьютердің адресі көрсетілген. Осы уақытта дейін интернет желісіндегі ақпараттық ресурстармен жұмыс жасау үшін программа клиенттер жиынтығын шығаруға бәсекелес негізінен екі ірі фирмалар. Netscape Communications and Microsoft. Порталдар жүйесін қолдану. Порталда қажетті ресурстар жинақталған және жүйеленгендіктен педагогтар жұмысын тиімді ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Оларды қолдана отырып, мұғалімдер, оқушылар және ата-аналар сапалы оқулық пен әдістемелік материалды алуға, қажетті ақпаратты іздеу уақытын шектеуге, интернет желісіндегі ақпаратты ресурстар жүктемесінің ерекшелігін меңгеруге мүмкіндік алады. Порталдар білім беру мекемелері және жеке педагог, білім беру аясындағы жаңалықтар, олимпиада, жарыс, мұғалімдер мен оқытушылар қатысатын конференциялар және басқа да мерекелік шаралар туралы ақпараты бар ресурстарға сілтемелер жинақталғандығы маңызды. Білім беру порталдары жүйесін құрудың ұйымдастырушылық схемасы. 3w.edu.kz
Қазақстандық білім беру горизонтал порталы. Білім саласы бойынша профильдік вертикал порталдар олар. Гуманитарлық, экономикалық әлеуметтік, жаратылыстану ғылыми, инженерлік, педагогикалық, медициналық, ауыл шаруашылық және тағы да басқалары. Арнайы вертикал порталдар олар. Кітап шығару, біріктірілген емтихан, білім беру жаңалықтары және тағы да басқалары. Қазақстандық білім беру горизонтал порталы қамтамасыз етеді. Барлық вертикал портал бойынша жаңалықтар, интернет білім беру аясындағы мультимедиа ақпаратты іздеу, қызметтік және интерфейстің қызметтік бейімдігін қолданушының өзіндік категориясын, оның ішінде оқушы, мұғалім, администратор, портал жасаушы, таңдау жолымен және білім беру деңгейін көрсетумен, сонымен қатар жеке интерфейсті құру жолымен. Білім беру деңгейі бойынша вертикаль порталдарды. Профильдік вертикал порталдар білім берудің барлық деңгейі үшін материалдарды қамтуы тиіс. Бастауыш мектеп, орта мектеп, бастауыш кәсіби білім беру, орта кәсіби білім беру, жоғары білім беру, қосымша білім беру, жоғары мектептен кейінгі білім беру. Білім беру технологиясы. Бұл алдын ала жобаланған педагогикалық мәселені шешуге бағытталған арнайы педагогтың бір-бірімен байланысты әрекеттер жүйесі. Педагогикалық технология нақты нәтиже жөнінде кепілдік беретін педагогикалық әрекеттерді ғылыми тұрғыдан жобалау. Бүгінгі таңдағы жаңа технологиялар оқытушылардың танымдық әрекетін және метатанымдық дағдыларын қалыптастырып, дамытуға негізделеді. Классикалық технологиялар белгілі білім мазмұнының меңгеруге, оның деңгейіне сүйенеді. Оқытудың озық технологияларын меңгермейінше, сауатты, жан-жақты маман болу мүмкін емес. Жаңа технологияны меңгеру мұғалімнің интеллектуалдық, кәсіптік, адамгершілік және рухани азаматтық және де басқа көптеген адами келбетінің қалыптасуына игі әсерін тигізеді. Өзін-өзі дамытып, оқу-тәрбие үрдісін тиімді ұйымдастыруына көмектеседі. Баланың қалыпты даму шарты. Бірінші, ең маңызды шарт. Ми мен оның қатпарларының дұрыс қалыпты қызметі. Екінші шарт. Баланың дене бітімінің қалыпты дамуы, сонымен байланысты жұмыс істеу қабілетінің жүйке үдерістерінің дұрыс сақталуы. Үшінші шарт. Баланың сыртқы ортамен дұрыс қарым-қатынасын қамтамасыз ететін сезім мүшелерінің қалыпты сақталуы. Және төртінші шарт. Балаға отбасында, балабақшада және мектепте білім берудің жүйелігі мен реттілігі. Арнайы мектептегі сөздік әдістер. Әдістер ол өзі үшке бөлінеді. Сөздік, көрнекілік және практикалық. Сөздіктің өзі де үшке бөлінеді. Олар әңгімелеу мұғалім оқу материалын бір ізділікпен баяндайды. Ол үшін материалды айқын, сенімді етіп бейнелейді. Екінші, әңгіме әдісі. Сабақта сұрақ-жауап түрінде және сабақтың кез келген кезеңінде қолданылады. Және үшінші, түсіндіру. Ғылыми дәлелдемелерде
ғылыми ұғымдар мен қағидаларды қалыптастыруда, заңдар мен заңдылықтарды зерттеуде қолданылатын негізгі әдіс. Мүмкіндігі шектеулі балаларға физиканы оқытудың міндеттері. 1. Білім беру міндеттері. 2. Коррекциялық міндеттер. 3. Тәрбиелік міндеттер. Және 4. Тәжірибелік міндеттер. Әдістер. Сөйлеу әдістерді түсіндіру, әңгімелесу. Көрнекілік әдістері көрсету, бақылау. Тәжірибелік тапсырмалар, тәжірибелік іс-әрекет, сызу, өлшеу және тағы да басқалары. Физика бағдарламасының негізгі құрылу принциптері. 1. Әр жыл бойы жаңа білімдер көлемінің аздығы. 2. Үздіксіз қайталау принципі. 3. Алға ұмтылу принципі. 4. Оқыту барысында міндетті түрде балалардың заттық тәжірибелік іс-әрекетінде көптеген көрнекі дидактикалық жабдықтарды қолдану. Және 5. Оқу материалының концентрикалық түрде орналасуы. Физиканы оқыту процесінің ұйымдастыру түрлері. Олар 1. Сабақ. 2. Экскурсия. Сабақтан тыс жұмыстары. Және 3. Үй жұмысы. Өзіндік жұмыс. Физикалық сабақтарының топтастырылуы. 1. Түрі жаңа білім беру сабақтары. 2. Түрі білімдерді түзету және бекіту сабақтары. Түзету дегеніміз психикалық процестерге емес. Алдыңғы тақырыпта берілген білімдерін анықтау, түзетуге қатысты. 3. Түрі біліктіліктер мен дағдыларды қалыптастыру сабақтары. 4. Түрі қайталау, жалпылау сабақтары. 5. Түрі бағалау, тексеру сабақтары. 6. Түрі аралас сабақтар. Физика сабақтарының құрам компоненттері. 1. Ұйымдастыру кезеңі. 2. Механика тарауы. 3. Үй жұмысын тексеру кезеңі. 4. Жаңа материалды меңгеруіне дайындық кезеңі. 5. Жаңа материалмен таныстыру кезеңі. Бекіту кезеңінің бастапқы сатысы. 2. Сатылық бекіту кезеңі. Және 7. Үй тапсырманы беру. 8. Баға қойылу кезеңін. 9. Сабақтың қорытындысын шығару кезеңі. Бұл қолданылған ресурстар. Назарларыңызға рахмет.